Құрметті жетісулықтар, елімізде енгізілген төтенше жағдайға байланысты Талдықорған қаласының жанында 4 санитарлық пост орнатылып, сол посттарға біздің еріктілер белсене көмек көрсетуде. Ыстық тамақ, шай, басқа да бірінші кезектегі қажеттіліктерді жеткізіп, алғы шептен көрінді. Мен өз атымнан және барша облыс тұрғындарының атынан еріктілерге алғыс айтамын. Біз ең алдымен осы санитарлық посттардың қойылу себебі індеттің таралуына жол бермеу екенін ұмытпауымыз керек. Вирустың таралуын тоқтатуға әр азамат үлес қосып, қауіпсіздік шарттарын қатаң сақтап, мүмкіндігінше артық қозғалысты доғарып, үйде отырған абзал. 28 наурыздан бастап Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында карантиндік режим күшейтіледі. Осыған орай біз де осы қағиданы басшылыққа алып, індетті тоқтатуға атсалсайық. Өзіңіздің және жақындарыңыздың денсаулығы үшін үйде болыңыздар, құрметті жетісулықтар.